Уақытың болса, сенімен сөйлесейін деп едім. Тыңдап тұрмын. Бұл Әйтенге қатысты. Ертең. Мәртебелі мырзаның тәркіленген тауарының қайда екенін білдім. Осында ма, әлде шекарадан өтпей қалды ма? Осында. Қай жерде? Бейкозда. Ұлттық қауіпсіздік басқармасында. Қилы күндер телехикаясы. Жүректегі жалынды бір жолата сөндіру үшін мұны түпсіз тұңғиыққа тастаймын. Уақытың болса, сенімен сөйлесейін деп едім. Тыңдап тұрмын. Бұл Әйтенге қатысты. Ертең. Мәртебелі мырзаның тәркіленген тауарының қайда екенін білдім. Осында ма, әлде шекарадан өтпей қалды ма? Осында. Қай жерде? Бейкозда. Ұлттық қауіпсіздік басқармасында. Қилы күндер телехикаясы. Жүректегі жалынды бір жолата сөндіру үшін мұны түпсіз тұңғиыққа тастаймын. Уақытың болса, сенімен сөйлесейін деп едім. Тыңдап тұрмын. Бұл Әйтенге қатысты. Ертең. Мәртебелі мырзаның тәркіленген тауарының қайда екенін білдім. Осында ма, әлде шекарадан өтпей қалды ма? Осында. Қай жерде? Бейкозда. Ұлттық қауіпсіздік басқармасында. Қилы күндер телехикаясы. Жүректегі жалынды бір жолата сөндіру үшін мұны түпсіз тұңғиыққа тастаймын.